Бәріңізге сәлем. Сіздермен халық арнасы. Бүгінгі видеода біз пияз қабығының қайнатпасы қандай ауруға ем екендігі жөнінде айтатын боламыз. Сондықтан видеоны соңына дейін көріп, қызықты ақпаратты жіберіп алмаңыздар. Пияздың емдік қасиетін көпшілігіміз білеміз. Суықтап ауырғанда көбірек пияз жейміз. Мұрыннан су аққанда пияздың сөлін тамызамыз. Тіпті жүрек пен бүйрек ауруына да пияздың шипасы бары белгілі. Ал пияз қабығы туралы не білесіз? Оның емдік қасиеті орасан зор екендігін естігенсіз бе? Сізге таныс емес тақырып болса, видеомызға назар аударыңыз. Құрметті достар, каналымыздың дамуы үшін каналға тіркеліп, видеоға лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Сіздердің кішкене ғана әрекеттеріңіз біздердің жаңа әрі пайдалы видеоларды шығаруға шабыттандырады. Пияздың қабығы Е, Б, С дәрумендеріне, калий, магний, темір, мырыш және күкірт элементіне бай. Сонымен қатар құрамындағы каротин мен кверцетин сынды заттардың арқасында вирусқа, инфекцияға қарсы күресетін күшке ие. Пияздың қабығы терінің саулығын жақсартады, әрі жасартады. Жүрек-қан тамыр ауруларының алдын алады. Иммунитетті нығайтады. Рак ауруымен күреседі. Ағзаны шлактан тазалайды. Аяқ ауруларын емдейді. Шаршауды басып, қуаттандырады. Ағзаны құрттан арылтады. Ішек жолдарын реттейді. Ағзаның жұмысын жеңілдетеді. Мидың қан тамырларын тазалайды. Қан қысымын қалпына келтіреді. Қақырықты түсіреді. Сонымен қатар несеп жолдарының жұмысын реттейді. Және де терідегі безеу мен экземаның жазылуына септігін тигізеді. Пияздың қабығы қалай емдейді? Жүрекке қатысты жүрек қан тамыр жүйесін қуаттандырады. Қанның ұюын мүлде болдырмайды. Жараның тез жазылуына септігін тигізеді. Жүрек қағысын реттейді. Асқазан бойынша асқазан, ас қорыту жолдарының жұмысын қалпына келтіреді. Ағзадағы шырышты шығарады. Артық сұйықтықтан арылтады. Әрі бүйрек ауруының алдын алады. Қан айналымында реттейді. Варикоз, геморрой, белсіздік ауруларынан айықтырады. Ағзадағы артық тұзды шығарып, буынның айналасындағы ауруларды емдейді. Инфекциямен де күреседі. Суыққа, вирусқа, саңырауқұлаққа қарсы шипа. Сонымен қатар қайызғақ, табанның қотырын, тері ауруларын, қабыршықтануды, терінің сезімталдығы мен тегістігін емдейді. Бұлшықеттердегі ауырлықты, шаршауды, күйзелісті болдырмайды. Сондай-ақ шаштың түсуін тоқтатып, қайраттандырып, қуаттандырады, әрі жылтырлығын арттырады. Пияз қабығынан емдік тұнба дайындау әдісі. Бірінші, бүйректі емдеу үшін 2 ас қасық ұсақталған пияздың қабығын 2 стакан суға салып, отқа қоясыз. Бір қайнап шыққан соң қақпағын жауып қойыңыз. Шамамен 30 минуттан соң тұнбаны сүзіп алып, 1 ас қасықтан күніне 5 рет ішесіз. Екінші, қан қысымы жоғарылаған кезде пияз қабығынан шай демдеп ішіңіз. Оның дайындалу әдісі. 1 стакан қайнаған суға 1 ас қасық ұнтақталған қабықты саласыз. 15-20 минуттан соң сүзіп алып, шай ретінде ішесіз. Бұл шай қан қысымын реттейді. Сыңардың тартылуын қойдырады, әрі сіңуді болдырмайды. Сонымен қатар бас ауруынан айығасыз. Суық тигізуден сақтанасыз. Тәбетіңіз артып, қан тамырларды тазалайды. Үшінші, холестериннен құтылып, тамырдың саулығын арттырғыңыз келсе, мына тұнбаны дайындап ішесіз. Ол үшін 1 ас қасық ұнтақталған қабықты 1 стакан араққа саласыз. 2 аптадай күн түспейтін жерге тұндырып қою керек. Осы уақыт өткен соң тұнбаны сүзіп алып, 20 тамшы өсімдік майын қосасыз. Дайын болған тұнбаны 2 апта бойы тамақтанудан жарты сағат бұрын қабылдайсыз. Төртінші, қатты жүйзелтеңіз. 2 стакан суға 2 ас қасық пияз қабығын салып, 15 минут қайнатыңыз және міндетті түрде сүзгіден өткізіңіз.
Күніне 3 рет тамақ ішерден жарты сағат бұрын жарты стакан нан тұтыныңыз. 5. Жүрек ауруын емдеу үшін 2 ас қасық пияздың қабығын, жарты ас қасық бақбақ тамырын және жарты ас қасық мың жапырақ шөбін араластырыңыз. Оны 1,5 литр қайнаған суға салып тұндырасыз. Шамамен 15-20 минуттан соң сүзіп алып, 150 мл-ден ішесіз. Емді тамақтанудан 1 сағат бұрын қабылдайсыз. Емделу мерзімі 10 күнге созылады. Ақпарат пайдалы болды деген үміттемін. Видеоны соңына дейін көргеніңіз үшін көп рахмет. Видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыз. Ауырып, ем іздегенше ауырмайтын жол іздейік.